Парламент сайлауын бақылауға бекініп отырған еркіндік қанаты қоғамдық қорының әр өңіріндегі мүшелері кешеден бері коронавирусты анықтайтын тегін ПТР тест тапсыратын орын іздеп әбігерге түсіп жатыр. Жақында ғана салық органдары тексеріп кеткенін айтқан қор жетекшісі, науқан жақындаған сайын бақылаушыларға қойылатын талап пен кедергі көбейіп кетті дейді. Сначала мы видим преследование. Алдымен аңдыды. Желілерде боттар тапсырыспен әртүрлі ақпарат жариялады. Кейін бақылаушылардың құқығын шектейтін ОСК қаулысын көрдік. Енді мынау ПТР тест анықтамаларын талап етіп отыр. Қаңтардың 8-іне тест тапсыратындар өте көп болады. Бақылаушылар бар, ОСК мүшелері бар. Тапсыруға бәріне бірдей мүмкіндік бола ма? Зертханалар, тесттер бәріне жете ме? Кешірім сұраймын, бірақ бұл сандырақ. Я извиняюсь, конечно, это бред. Мемлекеттік бас санитар дәрігер, бақылаушылар мен учаскедегі комиссия мүшелері, сайлауға қатысатын партиялардың сенімді өкілдері Ковид жұқтырмағанын растайтын тест тапсыру керек дейтін шарт қойды. Анықтама түгел ел аумағында емес, қызыл не сары аймаққа енген өңірлерде ғана талап етіледі. Коронавирус анықтайтын ПТР тесті сайлауға дейін 5 күн бұрын тапсыру керек. Анықтамасы жоқ орталық сайлау комиссиясының мүшелері мен басқа да сайлау учаскесінде болатындар сайлауға кіргізілмейді. Мұндай анықтама полиция, журналистер мен дауыс беруге келгендерден талап етілмейді. Азаматтық белсендінің сөзінше, билік карантинді саяси мақсатқа пайдаланып отыр. Максимально осложнить работу наблюдения. Сайлауды байқау жұмысын барынша қиындату, ПТР анықтамаларды талап етудің негізгі себебі осы. Сайлаудың коронавирус пандемиясы кезінде болатыны бұрыннан белгілі. Егер билік азаматтардың құқығы бұзылмауын ойласа, мұндай талаптарды алдын ала бекітіп, күні бұрын дайындау керек еді ғой. Қазақстанда вирус тарау қаупіне байланысты Атырау, Ақмола, Павлодар, Қостанай облыстары қызыл деңгейге енгізілген. Сары аймақтар Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен солтүстік Қазақстан облысы. Елде кеше бір күнде вирус 800-дей адамнан анықталған, 11 тұрғын көз жұмған. Нұргүл Тапаева, Темір Айтмұхамбет, Азат Ньюс.